Жанат Қаратай 27 жастағы аутизммен ауыратын ұлы Әлібек үшін қоғамнан араша сұрауға мәжбүр болды. Бұл жай ғана жұмыс туралы әңгіме емес, бұл сенім туралы, бұл адамдық туралы, бұл ар туралы. Әлібек 4 жыл бойы Бургер Кинг желісінде адал еңбек етті. 4 жыл. 4 жыл бойы ол өзін ұжымның толыққанды мүшесі ретінде сезінді. 4 жыл бойы ол таңертең жұмысқа қуанып баратын. 4 жыл бойы ол қоғамға керек екенін сезінетін. Инклюзия деген құр сөз емес екенін дәлелдеген орта еді ол. Бірақ бір ғана адамның келуімен бәрі өзгерді. Жаңа аймақтық басшы Сергей есімді жетекші тағайындалды. Сол күннен бастап үнсіз қысым басталған. Үнсіз, бірақ ауыр. Анасының айтуынша күзден бері Әлібек тұйықталып кеткен. Көңілі түсіп, мазасыз күйге енген. Бұрынғы жарқын бала енді жоқ. Ана жүрегі сезеді, бірақ ұзақ уақыт бойы не болып жатқанын түсінбеген. Сосын шындық ашылған. Әлібек жұмыстан кетуге мәжбүр болған. Мәжбүр. Бұл сөздің салмағын түсінесіз бе? Аутизммен ауыратын адам үшін жұмыс жай ғана табыс көзі емес. Ол қоғаммен байланыс. Ол өзін қажет сезіну. Ол өмірдің мәні. Ал бір басшы келіп жылдар бойы қалыптасқан инклюзивті ортаны бұза салуға қалай дәті барады? Қалай? Бір адамның амбициясы үшін бір адамның тағдыры құрбан болу керек пе? Жанат Қаратай қазір ұлының адамдарға деген сенімін қайта қалпына келтіруге тырысып жүр. Ол бұлай дейді: қазір мен өзімді әрең жұбатып жүрмін. Басқа айтарым жоқ. Тек сөзбен, кеңеспен көмектесіңіздерші. Бұл әлсіз адамның емес, жүрегі жараланған ананың сөзі. Тағы бір бұрынғы қызметкер де компаниядан кетуге мәжбүр болғанын айтты. Оның сөзінше ұжымдағы ахуал дәл осы жаңа басшылық келгеннен кейін күрт өзгерген. Өткен жазда Ресейден жаңа бас директор тағайындалған. Содан кейін басқарушы құрам толық ауысқан. Ал ең ауыр мәселе аймақтық басшы Сергейдің жұбайына қатысты. Ол да Ресейден келген. Мейрамхана директоры болып істеп, кейін жоғарылаған. Және дәл сол адам жұмыс орнында Қазақстан мен қазақтарға қатысты қорлайтын мем жапсырған деген ақпарат тарады. Егер бұл рас болса, бұл жай ғана әдепсіздік емес, бұл құрметсіздік, бұл намысқа тиетін әрекет. Қазақстан ешкімнің мазағы емес. Бұл елде әр адам заң алдында тең. Бұл елде әр азаматтың қадірі бар. Біз инклюзия туралы айтып жүрміз. Біз ерекше жандарға қолдау көрсету туралы айтып жүрміз. Біз ұлттық намыс туралы айтып жүрміз. Ал іс жүзінде не көріп отырмыз? Бір адамның тағдыры күйреп отыр. Бір ананың жүрегі жараланып отыр. Сұрақ қарапайым. Егер 4 жыл бойы бәрі жақсы болса, неге бір басшы келгеннен кейін бәрі бұзылды? Бұл кездейсоқтық па, әлде жүйелі мәселе ме? Қоғам үндемесе мұндай жағдай қайталана береді. Бүгін Әлібек, ертең басқа біреу. Адамның диагнозы оның қадірін төмендетпейді. Керісінше біздің адамдығымызды сынайды. Егер біз әлсізді қорғай алмасақ, ертең күшті болудың да мәні болмайды. Бұл тек бір отбасының мәселесі емес, бұл қоғамның айнасы. Әр басшы өз креслосымен бірге жауапкершілікті де арқалап келу керек. Қызмет билік емес, қызмет аманат. Ал аманатқа қиянат жасалса, үнсіз қалу да қылмысқа айналады. Видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін сізге алғыс білдірем. Видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, пікірге өз ойыңызды міндетті түрде жаза кетіңіз.